Сәлем достар, сіздермен шығуға бүгін сіздерге осындай үй жағдайында өте ерекше болып шығатын донердің толық рецептімен бөлісетін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Жасап көруге кеңес беремін. Оңай әрі тез жасалынады. Ең алдымен каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Бізге керек заттар: осындай картошканы салаңқырап турап алдым, кетчуп, майонез, қызанақ, огурцы және де сырды осылай ұзынша етіп турап алдым. Кезекте осындай тауық етін ұзынша етіп турап алдым. Лаваш және де тұз, бұрыш қажет болады. Донерді жасау үшін бізге тауық еті қажет. Тауық етіне тұз, бұрыш сеуіп, тұздап қоятын боламыз. Дайын болған етімізді қызып тұрған табамызға қызарта отырып қуырып аламыз. Етіміз қуырылып жатқан кезде картошкамызды судан алып, осылай сүлгіге суын кептіріп алатын боламыз. Содан соң бұны да қызып тұрған майымызға қызарта отырып қуырып аламыз. Донердің ортасына осылай фри ретінде картошкаларды салаңқақ етіп майға қуырып аламыз. Мінекей қызарып, дәл видеода көрсетілгендей етіп қызартып аламыз. Қуырылған картоптарымызға кішкене дәм беру үшін тұз, бұрыш себеміз. Видеода көрсетілгендей етіп донерге қажетті заттардың барлығын ұзынша етіп турап алдыңыздар. Сонда оралып жатқан кезде біздің лавашымыз жыртылмай, керемет донерлер дайын болады. Соусына кетчуп, майонезді араластырдым. Ендігі кезекте донерімізді жасаймыз. Ол үшін лавашымызға соусымызды жағып, ортасына қуырылған тауық етін салатын боламыз. Кезек-кезек барлығын видеода көрсетілгендей етіп салып шығасыздар. Барлығын көптен салудың қажеті жоқ. Біздің лавашымыз жыртылып, ойдағыдай шықпауы мүмкін. Сондықтан өз өлшеммен салғандарыңыз дұрыс. Видеода көрсетілгендей етіп тығыздауы ораңыздар. Сонда біздің донеріміз босап кетпей, керемет болып шығады. Осы заттармен қалған донерлердің барлығын осындай орап алатын боламыз. Мінекей біздер дайын болды. Енді кезекте қызып тұрған тапамызға екі бетін қызартып алатын боламыз. Бұл міндетті, себебі біз ішіне сыр салдық. Сол сырымыз еріп, керемет дәм беру үшін тапамызға қыздырып аламыз. Осымен біздің донеріміз дайын болды.
өте дәмі керемет. Сіздерге жасап көруге кеңес беремін. Бір жасағаннан дәл ойыңыздағыдай болып шығады. Егер дүкеннің донерін жегіңіз келмесе, үй жағдайында оңай әрі тез жасау жолын көрсеттім. Сіздермен болған Шұғыла.